Абакуспен есеп шығару. 17 азайту 2 азайту 1. 17, 2-ні азайтамыз. 15, 1-ді азайтамыз. Минус 1-дің формуласы: 4-ті қосамыз, 5-ті азайтамыз. 4-тен 5-ті азайтқанда 1 шығады. 4-ті қосамыз, 5-ті азайтамыз, 14 шығады. 15 азайту 1 азайту 1. 15, 1-ді азайтсақ, 4-ті қосамыз, 5-ті азайтамыз, 1-ді азайтамыз, 13 шығады. 6 азайту 2. Минус 2-нің формуласы: 3-ті қосамыз, 5-ті азайтамыз. Азайту 3, 1 шығады. 16 азайту 2. 3-ті қосамыз, 5-ті азайтамыз. Азайту 2, 12. 6 азайту 3. Азайту 3-тің формуласы: 2-ні қосамыз, 5-ті азайтамыз. Азайту 3, 0 шығады. 16 азайту 3. 2-ні қосамыз, 5-ті азайтамыз. Алу 1, 12 шығады. 9 азайту 3 азайту 4. Азайту 4-тің формуласы: 1-ді қосамыз, 5-ті азайтамыз, 2 шығады. 7 азайту 4. 4-ті азайтсақ, 1-ді қосамыз, 5-ті азайтамыз, қосу 1, 4 шығады.